Бүгін облыс әкімі онлайн қоғамдық қабылдау өткізді. Талдықорған қаласы мен Іле, Қарасай, Жамбыл аудандарынан 11 адам жазылыпты. Барлығы да қатысты. Қанат Бозымбаевқа көкейкесті сауалдарын жолдап, нақты жауап алды. Қоғамдық қабылдауға жазылғандардың тілек талабы әртүрлі. Мәселен, үш тұрғын баспанаға мұқтаж. Екеуі жалғыз бастана болса, бірі семей полигонының құрбаны. Барлығы да жұмыссыз. Тұрғын кезегіне тұруға жеке бастарына қатысты мәселелер бар. Басқа амал қолдан келер қайыр жоқ. Бар үміт өзіңізде деп жағдайды Қанат Алдабергенұлына бүкпесіз баяндады. Өз кезегінде облыс әкімі өтініш жерде қалмайды, көмек болады. Тек заң аясында деп қала әкіміне тұрғындардың тілегін жерде қалдырмауды тапсырды. Орайы келген онлайн қабылдауға тұрғын Другая жизнь қоғамдық бірлестігінің де өкілі қатысты. Камила Рустемқызының пікірінше, қазір өңірде аутизммен ауыратын бала көбейіп келеді. 521 әрбіріне арнайы маман көмегі қажет. Ал облыста жауапты ведомстволар арасында жүйелі байланыс жоқ. Осыны бір ізге түсірсек деген өтінішіне өңір басшысы өз ойын қосты. Мы с вами позанимаемся этим вопросом в январе месяце активно. Посмотрим, может быть, мы изменим немножко этого центра назначения, кроме того, что реабилитация будет делать. Может быть, мы там центр компетенции по работе с такими детьми сделаем. Мегаполис маңындағы ірі аудандардың кәсіпкерлері де сауалдарын қойды. Істерін іргерлетсек дейді. Ол үшін біріне қаржы, біріне жер телімі керек. Бұл ретте де Қанат Бозымбаевтың жауабы жалғыз. Көмек заң аясынан аспауы тиіс. Әкім қабылдауында қоғам белсенділері бірнеше әлеуметтік мәселе көтерді. Әсіресе облыс орталығына қатысты пікірлері ортақ. Талдықорған тыныш, таза қала статусына сай болса дейді. Талдықорған қаласының тұрғыны Салтанат Сәрсенбайқызы жастар екі ықшамауданының басты проблемаларын атады. Қатарында түнгі жарықтандыру, жол апатының алдын алу үшін көлік жылдамдығын өлшегішпен бейне тірке орнату, қоғамдық көлікпен аялдама кешенін салу, шағын орталық ойын алаңымен мыңнан астам оқушыға шақталған мектеп салу, көшелерді бөлу, кейбіріне атау беру қажеттігін атады. Айтуынша, жаңа шағын ауданда инфрақұрылым мәселесі де мәз емес, газ жоқ. Жобалық сметалық құжаттама жасалған, мы его на уточнение, Қанат Алдабергенович, республиканского бюджета 22-го года будем заявлять. Проект вышел, экспертиза 21-го года. Жастар екінің жағдайына қаныққан өңір басшысы аталған мәселелердің оң шешім табуын тиісті мамандарға тапсырды. Ал қоғам белсенісіне қаңтарда жаңа шағын ауданға барып мәселені көзбен көретінін жеткізді. Қала дамуына айрықша жанашырлық үшін алғыс айтты. Айтып отырған барлық мәселені жан жақты жақсы білесіз. Қаламызда сіз сияқты сауатты нақты сауал қойылатын тұрғындар үшін өзекті проблемаларды көтер алатын азаматтардың болғаны қуантады. Мен сізді танымаймын, бірақ түзу сөз оң ниетіңізге жалпы қала дамуына жанашырлығыңызға қарап тәнті болып отырмын. Сіз сияқты мамандар халыққа ғана емес, жергілікті билікке бізге қажет. Әкім қабылдауына әділдік іздеп Ұйғыр ауданынан арнайы қожалық өкілі келді. Патия Михаликованың айтуынша су өзекті. Ұңғыма иесі бағаны шарықтатып, шаруашылық иесін тығырыққа тіреп отыр. Тариф шаруа қожалықтарына тиісті бағамен сай болуы керек. Сіздерге монополияға қарсы қызмет мамандары барады. Мәселенің аққарасын көреді, жәрдемдесеміз. Сөзден іске көшетін кез келді. Осылай деген Қанат Алдабергенұлы әр тұрғының тілек талабы қараусыз қалмайды. Тек талап біреу. Әр іс заң аясында атқарылуы тиіс. Естейтін мемлекет барын әр тұрғын, әр мемлекеттік қызметкер ескергені абзал деп түйіндеді. Жазира Исаева, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы.